Дәріс номер 12. Экологиялық аудит жүргізу бағыттары. Соңғы ғасыр ішінде дүниежүзілік өнеркәсіп өндірісі 50 еседен астам ұлғайды және осы өнімнің 5-тен 4 бөлігі қазіргі кезінде қатысты. Адамның болсын және қоршаған ортаға әсіресе материалдық өндіріс саласында қарекетінің табиғи ортаға тигізетін теріс әсері шын мәнінде дағдарысты сипат алып отыр. Бұл экономикалық механизмнің ұлттық шекараларда бұзылуы ғана емес, сонымен бірге су мен ауаның асып ластануы, табиғат жағдайларының ғаламдық көлемінде нашарлануы. Адамзаттың жалпы алдында сондай ақ өзінің мәні жағынан экологиялық мәдениет болуы тиіс. Жаңа технологиялық мәдениетті қалыптастыру міндеті тұр. Яғни, кішкентай баланы, былайша айтқанда, қазір туыла бастағаннан бастап экологиялық мәдениет, экологиялық тәрбие әр атана беруі тиіс, міндетті. Мемлекеттік экологиялық саясат мемлекеттік әлеуметтік экономикалық саясаттың құрамдас бөлігі болып табылады. Ол аймақтық, өнеркәсіптік, инновациялық және тағы басқа сипаттармен бірге әлеуметтік экономикалық өсудің тұрақтылығын қамтамасыз ету, қоршаған орта жағдайының нашарлауына жол бермеу мәселелерін міндеттейді. Экологиялық проблемалар адамзаттың басты проблемасына айналды. Ол барлығының және жекелеп алғанда әрбір адамның мүддесіне тікелей қатысты. Еліміздегі жеткілікті дамыған өндірістік экономикалық потенциалы аса бай минералды шикізат ресурстары қоры бар. Олар жердің азаюы және ландшафтың азаюы, су ресурстарының тапшылығы, Арал, Балқаш және Семей ядролық және әскери полигондар, Каспий маңы аймағының проблемалары, елді мекендердегі ауаның жер қыртысы мен суды жоғары дәрежесінің ластануы және тағы да басқа мәселелер. Назарларыңызға рахмет.